Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Күліп оян таңғы ақпараттық сазы бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз. Біздің қонақшай студиямызға қадірлі меймандарымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Эстрадамызға жаңадан қадам басып келе жатқан ағайынды егіз жігіттерден құралған JS тобы. Жігіттер, қайырлы таң. Көңіл күйлеріңіз жоқ сияқты ма? Қалай? Әлде сендер әрдайым осындай салмақты түрде жүресіздер ма? Иә, осыны салмақты. Салмақтысыздар ғой. Образ салмақты түрде сахнаға салмақты түрде шығамыз. Ал жігіттер, өздеріңді таныстыра кетсеңдер. Біздің есіміміз, менің атым Саматбек, Жанатбек болады, Мұхтарбек Орынбайұлы боламыз. Екеміз егіз, арамыз 15 минут. Ал енді жалпы мына дереу топқа келейік, өздеріңіз таныстырып жатсақ. Топтың аты неге JS тобы және де қалай құрылды? Қалай келдіңіздер топқа? Топтың аты өзіміздің есіміміздің басқа әрібін алып, заманауи JS деп қойдық. Яғни Жанат Самат деп қойдық бұл. Топ қалай құрылды? Кім себепші болды? Жалпы өнерге себепші өзіміз бала кезімізден үлкен ағаларымызды өзіміздің қазақ эстрадасын тыңдап өскеннен кейін әрбір қазақ баласы армандайды деп ойлаймын. Өзіміз армандап сөйтіп жалпы өнер академиясын оқыдық. Өнер ордасын аяқтағаннан кейін қазақ эстрадасында жалпы егіздерден құралған топ жоқ екен жалпы өзіміз байқап жүрдік. Сонымен топ құруға 2 жыл бұрын топ құрдық JS деп. Ұсыныс кімнен түсті? Кім себепші болды? Жалпы ұсыныс ешкімнен болған жоқ. Өзіміз екі ара ақылдасып, өзіміз қойғанбыз. Жақсы, жарайды. Қандай байқауларға қатыстыңыздар? Біз байқауларға мындай асып кеткен байқауға қатысқан жоқпыз. Осыдан бір жыл бұрын алтын микрофон деген қалай біздің Қазақстанда бір сөз айтқаны номинация болды. Сол кезде біз қазақ эстрадасында ең алғашқы егіздер тобы деген не алғанбыз. Номинация алдық сол. Одан бері біз жалпы оқуда болдық, сонымен уақыт сөйтіп өт. Ал енді жігіттер, мына жаңағы ерекшеліктерің енді егіз бауырларсыңдар. Бірақ енді осы сахнаға өздерің қандай бір өздерінің бір жаңа тыныстарыңды алып келесіңдер, қандай бір жаңа қыр-сырларыңды көрсетесіңдер. Бір сөзбен айтқанда, мына егіздіктен басқа немен ерекшеленем деген жоспар қойып отырсыңдар? Ерекшеленетін әндер жазып отырмыз елдерден ұқсамайтын қазір. Қандай? Шетелдің әндерінен оның папса, поп мысалы мына не қазір. Жоқ, ұқсамағанда ол, иә, қазір. Енді оны біз қазір мына жерде айтқанмен ана ғой. Көп айта бергенше істеп ісіңмен көрсет дейді ғой, сол сияқты ала берсе жақында көрсетеміз оны түсінеміз, бірақ енді дегенмен жалпы сапалы мағыналы қазаққа өтімді әндерді жазып жатырмыз. Енді алла қаласа қазір бәрі айта береді ғой, біз мындай ән жазып жатырмық. Енді алла қаласа жазып қойдық, альбом толтырып жатырмық. Бұйырса халықтың көңілінен қайсын шығатын біз. Топтың құрылғанына қанша уақыт болды? 2 жыл. Екі жыл. Екі жылдың ішінде қандай еңбек атқарылып өтілді? Екі жылдың ішінде біз альбом жаздық, сонымен уақыт өтті. Жалпы әндер іздедік, енді бағыт іздедік деген сияқты. Ізденіс үстінде болдық. Бейнебаян түсіріп үлгердіңіздер ма? Бейнебаян жақында Бауыржан Тұрғараев ағамыздың әні мен сөзіне жазылған «Қазақстаным» деген әнге бейнебаян түсірдік. Алла қаласа эфирден көрсетіп жатырмыз. Тұсаукесер болады дейсіздер ғой. Бүгін алла берсе сіздерге келіп тұрмыз тұсауын кесу. Бәрекелді. Ал енді продюсермен жұмыс істейсіздер ма? Иә, продюсеріміз бар. Әсет Жұмағазиев деген жігіт. Жалпы демеуші әпкеміз бар. Кім? Гүлмира Болатқызы деген әпкеміз бар. Өзіміздің әпкеміз. Сол кісінің қолдауымен жалпы топ жұмыс істеп жатыр әзір. Жақсы. Жанатбек және Саматбек. Сіздерді жалпы қалай ажыратады? Енді достарымыз 10 километрден ажыратып отырады. Жалпы енді көбісі шатасады. Қалай ажыратуға болады деп. Енді бір жағынан ажыратуға ажырата алмайтын. Мінез жағымыз әртүрлі. Негізі бұлай жақын таныса келсе, екеуміз екі бөлек адамызда негізі түріміз ұқсағанмен. Жан дүниеміз басқа. Қазір сөйлеу мәнерлеріне қарағанда Жанатбек үйдің үлкені сияқты ма? Солай ма? Жоқ, наоборот, мен кенжесі. Сіз кенжесіз. Мен өзім не ғой, өзімнің
кишилерге жол бере алып. Тандап отырамыз біз просто. Жақсы. Ал енді жігіттер, жалпы қазіргі таңдағы жастардың көп уақыты мына ғаламторда өтеді. Сендер солардың қатарынан табыласыңдар ма? Жалпы ғаламторда көп отырмаймыз. Қанша уақытын бөлесіздер? Күніне бір 3 сағат бөлетін шығармыз. 3 сағат ма? 3 сағат. Шынайы бір шығыстарыңыз. 24 сағаттың ішінде мына бауырым негізі 12 сағат кетеді шығар. 12 сағат. Менге наоборот, мен мигна жатырмын негізі бағана 4 сағат. Бауырым вообще интернет жайлы ешті білмей шығар. Жақсы. Жігіттер, олай болса осы жерден сұхбатымызды үзе тұрайық. Біздің журналистер осы ғаламтор жайында бейнесюжет дайындапты. Соны барлығымыз бірге тамашалайық. Одан кейін сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Көрермен, біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызда қонақта эстрадамызға жаңадан қадам басып келе жатқан ағайынды егіз жігіттерден құралған GS тобы. Жігіттер, енді жаңағы творчество деп жатырмыз. Мына енді киім үлгілеріне қарасақ, енді киімдерің ерекше, өте ерекше. Бұл енді сахналық образ ба, әлде күнделікті өмірде киетін киім ба? Және де сахнаға шығатын киімдерді қалай таңдайсыздар? Жалпы бізде стиль авангард. Ол үсті пиджак, үшіне футболка болсын, рубашка болсын астымызға, любой джинсы болсын, сосын кроссовки. Кэжилға жақын да кішкене. Кэжилға жақын. А жалпы мына өзімізге қазір киіп отқанымыз, ол біздің клиптен кейінгі образдан шығамай жүрік әлі. Қазақстан деген. Енді әр клипте әр қалай образда боламыз жалпы. Жалпы бізде киіндіретін Гүлжан Ниет Қабылқыз деген кісі бізді киіндіреді. Сәукеле деген өзінің отандық бренді бар. Ол енді топтың стилисті ретінде. Топтың жалпы. Жанатбек, сіз қоя тұрыңыз, енді мен Саматбекке сұрақ қойын. Сіздер өмірде де осылай бірдей киінуге тырысасыздар ма, әлде бөліп жарып жеке өздеріңіз, талғамдарыңыз бөлек па? Маған берсе ше, негізі бөлек киінгім келеді. Ана көшеден келіп барсаң, ана қалайсың енді? Көзі, қолмен де, мә, егіздер. Қолмен түсіндіреді, мә, егіздер қатты құса деген деп ше. Өзің анда кейде бір түрлі қоласың, мә. Кейде отырыстарға барғанда, әртүрлі біріміз кепке киіп аламыз, көп байқамасын деп. Енді, білмеймін, біз ғана шығар егіздерден. Неге сонда, ұяласыздар ба сіздерді егіздеп? Ұялмаймыз просто кейде көп әңгіме көз тиіп кете ма деп жүрсіз. Көз тиіп кете ма деп қорқады екен. Ал енді жігіттер, мына әншіліктен басқа өздерінің қандай өнерлерің бар? Енді жігітке жеті өнер де аз. Енді мүмкін спорт бар. Спорт, мүмкін актерлік қабілеттеріңіз бар шығар. Қандай аспаптарда ойнайсыздар? Аспапта енді. Енді домбыраларда жаймен жай ойнаймыз мысалы. Фортепиано. Ол жәреді ол музыканен оққаннан кейін ойнайтын белгілі. Слишком профессионально ойнаймыз деп айтамайыз. Жалпы сәл
ойлап қоямыз арасында. Қол жетімді түрде. Да, қол жетімді. Спортпен қаншалықты жиі шұғылданасыздар? Спортпен барынша көңіл бөлуге тырысамыз, өйткені әр жігіт өзінің фактурасын сақтау керек деп ойлаймыз. Келбетін. Келбетін сақтау керек деп ойлаймыз. Сондықтан спортқа. Жігіт болғаннан келбет болу керек қой, дұрысқа. Сахнада жүргеннен кейін ол әрине екесе көп көңілді. Сұрақтарға менің ойымша кей сұрақтарға жігіттер жалпылама жауап беріп жатқан сияқты, иә? Айналысатын сияқтымыз, ойнайтын сияқтымыз. Айналысатын сияқтымыз, айналысамыз. Айналысамыз. Түрімізден көрініп тұр, иә? Түрлерінен көрініп тұр, иә? Біздің енді спортқа өте көңіл бөлеміз негізі. Спорт жақсы көреміз, иә? Өйткені кезіндегі мамандығымыз екеуміз де футболға қатысқанбыз. Мінекі футболмен шұғылданатын кездер, иә? Белсенді ойыншы болды ғой жерде. Бит мақтанып айта аламыз да. Иә. Жігіттер, енді мен қазір өздеріңе қарап отырсам, жаңағы өздеріңе өздерің сенімді, жаңағыдай бір нар тұлғалы жігіттер екенсіңдер. Енді қыздардың тарапынан деген енді орындарың бөлек шығар. Енді қыздар қауымына енді қалай бөлесесіңдер қыздарды? Қыздар қалай ажыратады? Бірің орнына бірің кездесуге барып жүрген жағдайлар болды ма? Деп жүрміз кесі. Бір жақсы қыздар ажырата алмайды. Бір жақсы. Ғаламтордан жазып отырады, біз қайсымен сөйлесіп отырмыз деп. Кейде алдау күндерінде болады, біз алдап жатамыз кейде. Қыздар қаншалықты мазалайды? Қыздар енді бар, әркімге әрқалай ғой, мазалап жатады енді, білмеймін. Бізде Қазақстанда қыз көп қой. Жігіттер, осы мен ылғи бір қызықтыратын бір жайт болған осы егіздерге байланысты. Осы егіздердің енді арасы ешқашанда ажырамайды деп жатамыз, бірін бірі әрдайым іздеп жатады дейді. Өздеріңізде қалай осы? Енді ол ондай болады. Біз бір бірін сағынып тұрасың, іздеп тұрасың. Біреу ауырса, біреу ауырады деген енді ол рас. Енді бізде ондай емес, біз екі адам сияқтымыз да. Екі бөлек адам сияқтысыздар. Бір біріңізден алшақ жүретін тұстарыңыз көп болатын сияқты. Әркім бауырым өзі бөлек киінгісі келеді, мен бөлек киінгім келеді. Енді бір үйдің үлкен кіші азамат сияқтымызды андай ше, бөлек-бөлек. Ағалың несі да? Сол сияқты. Жігіттер, жалпы өнерде кімнен үлгі аласыңдар? Өнерде бізден бе? Біздің қазақ. Иә, осы қазақ өнерінен кімді тыңдап, кімнен үлгі алып, кімге еліктейсіздер? Жалпы негізі енді еліктемейміз ғой, еліктеп өстік. Мейрамбек ағамыз, Сәкен ағаларымыз бар, Медеу Арымбаев ағаларымыз бар, біраз ағаларымыз бар. Сол ағаларымызды тыңдап өстік. Шыны керек ол нәрсе. Енді уақыт өте келе адам өзінің әндерін жаза бастаған кезде кішкене бәрі бөлініп шығады ғой. Ал қазіргі жас буыннан кімді бөліп айтар едіңіздер? Жас буын болғанда білмеймін. Енді меломен деген топ бар, өзіміздің өнердегі, өмірдегі ағаларымыз. Соларды тыңдаймыз жалпы. Өнердегі енді тыңдаймыз болғанда қазір әркімнің өзінің бағыты бар ғой. Тыңдаймыз деп айта алмаймыз, бірақ енді ең белсенді жастардан деп айта аламыз. Жігіттер, сіздердің әңгімелеріңізді тыңдап отырсам, бір-біріңе қайшы келетін сияқтысыздар. Жанатбек бір жауап береді, Саматбек бір жауапты береді, бөлек киінгісі келеді, жоқ әлде бірге жүргіміз келеді дейді. Бауыржан, саған қалай? Солай көріп отырған жоқ па? Сезіп отырмын, бірақ енді бұл енді қобалжу деп соған сілтей салайық. Жоқ, менің ойымша бұл жігіттердің мінездеріне байланысты, иә? Иә, мінезіміз енді әртүрлі ғой, көрініп тұр. Жалпы бір-бірлеріңізбен тез ұрысып, тез татуласатын жандарға ұқсайсыздар, иә? Ой, онда ол жағынан бірінші орын ғой. Ата аналарыңыз осы көзқараста қандай қағиданы ұстайды жалпы сіздердің тәрбиелеріңізге келгенде? Енді әр ата ана өзінің балаларын ұрысқан қаламайды. Сондықтан бізде арасында кейде ұрыспауға тырысамыз. Егіз болғаннан кейін. Мысалы, сіздер егіз болмағаны кейін сіздер түсінбейсіздер. Егіздер түсінетті ол. Көп егіздерің арасында көбісі ұрысып қалады. Ұрысып қалады кейде. Тез татуласады. Енді
егіз болған жақсы сияқты. Бауыржан, шыны керек, мен қазір бір... Бүгін шынымен де бір ерекше студия сияқты, ерекше бағдарлама. Ерекше қонақтар. Бір келбетпенен келіп отырған екі түрлі адам, бір-біріне мүлдем ұқсамайтын адам деуге болады, яқ? Бір-біріне қайшы келеді, я жан дүниелер. Жігіттер, осы орайда енді қыз баласы болғаннан кейін бір сұрақ қойып кетейін жаңа. Қыздар жағынан туралы тақырыпты қозғап отырмыз. Үйленген жоқсыздар, бастарыңыз бос, мүмкін жүріп жүрген қыздарыңыз бар шығар. Дегенмен де, үйленуге келген кезде, егіз қыздарды тануға тырысасыздар ма? Жоқ, егізді келеміз. Садастырып дейсің кейін. Бір жағынан аға тәтелеріміз, әпкелеріміз айтып отыр, сендерге егіз қыз тауып береміз деп. Бір жағын енді бір алаң еншісінде ғой, енді болашақта көреміз. Өйткені жақын арада ғана осы отандық ақпарат көздерінен бір ақпаратты оқыған болатынмын. Егіз жігіттер егіз қыздарға үйленіп, егіз ұл тапты және егіз қыз тапқан, иә? Не күтті? Олар кәдімгідей сегіз ұл тапты. Сіздер ондайды қаламайсыздар ма? Енді Алла берсе, оны қаламаймыз емес енді. Енді Алланың қалауында ғой, біз қалағанмен. Иә, бұйырғаны болады. Енді мынандай бір таңдау келсеші, қазір сендер бір топсыңдар. Егер де жеке өнерге жеке бір жаңағы сольны дейміз ғой, сондай бір ұсыныс түсіп жатса, бір-біріңді тастап жеке кетесіңдер ме? Енді сіз олай кетпейміз. Олай кетпейміз. Енді жеке ондай группаға шығарған кезінде екеумізді. Екеумізді бөліп оқыдық. Мен эстрада Серік колледжінде қазір Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада вокалды бітіргенмін. Сол жақта екеуміз егіз жақта оқыдық. Екеумізді неге шығарған негізі екі группаға. Бөлек топтар. Не, бөлекке шығарған талай. Бірақ енді біз енді Алла тағала өзіміз үйтіп егіз болып жаратқаннан кейін, значит, бізге үлкен бірге барған жеріміз әрқашанда берекелі, жақсы болады. Алла қаласа енді болашақта бөлек-бөлек айтып шықсақ та ондай ой бар. Енді бәрібір халық білмейді ғой. Бауырымыз айта берсе біз келе қоймыз ғой кейде. Ай, Жанатбектің сонда да ішінде бір қулығы бар сияқты. Келе болады. Қулық емес қой, оның өзі айлығы. Тойға шақырады келе бір кісіде. Ана ставканы білесің ғой қазақ бойысы. Ставканы түсіріңізші деп айтамын. Мен ондай болса айтамын. Бауыр бара берсін. Иә, барам, бауын бара берсін. Мен өзім басқа тойға бара берейін, анда жарты бағасына жарты. Бір өміз ғана бар. Сондай да бар ма? Енді Алла қаласа, біраз ойлар бар. Біліп жүретін боламыз. Бауыржан, жігіттер, олай болса менің ойымша қонақ кәде сұрайтын уақыт келген сияқты. Екі жыл бойы отандық шоу-бизнесте өнер көрсетіп жатыр екенсіздер. Олай болса, бүгін бізге, көрермендерге бір әндеріңізді... Сүйікті әндеріңіздің, айтып берсеңіздер. Айтып берейік, бір Самат деген өзіміздің бауырымыз, жанымай деген ән, Алла беріп жақында бізге өнердегі қадамымызға сәттілік тілеп әнін тарту еткен. Сол әнді сіздерге тарту етеміз. Алла қаласа, бүгінгі күндеріңіз сәттілік болсын. Бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын, әрқашанда бір-бірлеріңізді жаным деп еркелетіп әрқашанда өйстіп күлімдеп бәрекелді. Мінекей, таңғы тілекпен қоса жігіттерден әдемі ән сіздерге тарту етеді. Жаным, жаным ай, сенсің бағым ай, түнде күнім ай, болдың жарық ай, сезім бағым ай, ғашық болдым ай, келем жағалай, сені қиялдай, жаным, жаным ай. Жақсы. Өлеңнің арғы жағын интернет желісінен тауып тыңдасаңыздар. Бейне баянында жақын арада көре жатасыздар. Алла қаласа. Ал жігіттер, енді осындай алтын уақыттарыңызды бөліп керемет сұхбат бергендеріңізге шын жүректен рахмет. Енді өкінішке қарай уақыт тығыз, дегенмен сұхбат өте керемет өтіп жатыр. Мен болсам келесі бағдарламаларға сіздерді тағы да шақырар едім. Жеке-жеке шақырып, өйткені жаңағы өнерлеріңіз өте қызық секілді, тұнық секілді. Сол себепті келесі жолы көрсеміз деген ниет білдіремін. Жұптарыңыз ажырамасын. Осымен Күлбоян таңғы ақпараттық сазды бағдарламасын аяқтаймыз. Ендігі сөз кезегін орыс тіліндегі әріптестерімізге береміз. Амандықта жүздесейік. Сау болыңыз.